Париж Олимпиадасында тарихи жүлде алған саңлақтарымыз елге оралды. Спорттық гимнастикадан ел қоржынына күміс медальді салған Нариман Құрбанов пен қоланы сатып емес атып алған Ислам Сәтбаев пен Александра Леминген ұшақ бүгін таңертең Алматы әуежайына қонды. Нысанның іші жанкүйерлерге лық толы болды. Табандары елге деген жүлдегерлерге қымыз ұсынғандар басқа қандай сый сияпат жасады, Жақсылық Жасланұлы тарқатады. Білімді мыңды білекті бірді жыққан заманда білегінің күшімен күллі қазаққа қуаныш сыйлаған Нариман Құрбановты қымызбен қарсы алдық, думандатып ән салдық, медаліне тамсандық. Олимп шыңына бір табан жетпей қалған жерлесімізге жанкүйерлердің де ықыласы ерекше болды. Суретін көкке көтерді, құшағын гүлге толтырды батырдың. Мы весь этот олимпийский цикл. Біз олимпиада ойындар басталған сәттен медаль алатынымызға сендік. Үш жыл бойы нәтижемізді жаңартып отырдық. Барлығы маған үміт артты. Бірақ әлі күнге дейін олимпиада медалін жеңіп алғаныма сене алар емеспін. Бұл жеңісімді барша қазақ еліне арнаймын. Тұтқалы ат жаттығында күміс жүлде еншілеген ет отандасымыз. Нарылға әлем назары ауды сол кезде. Жетістікке жетеріне тұғырынан түлетіп, ағиыққып бауылған бапкері. Әкесінің де еңбегі ерен. Хусанжан Құрбанов тарихи жүлдеге қол жеткізу үшін баласын 21 жыл баптаған. Первая медаль, историческая медаль. Бұл тарихи жетістік. Токио олимпиадасында сәл сәттілік жетіспей қалған еді. Лицензиялық турнирді жоғарғы дәрежеде өткіздік. Әрине, алтын алғымыз келді. Бірақ күміске де қанағат. Мен ұлымды 21 жылдан бері баптап келемін. Енді олимпиаданың алтын жүлдесін алуға дайындаламыз. Құралайды көзге атқан қос мергенімізді де мұқымел мадаққа бөледі. Ислам Сәтбаев пен Александра Ле олимпиада басталған сәтте-ақ қоржымызға қола салды. Пневматикалық винтовкамен 10 метрден нысана көздеуден командалық сында сүрінбеді олар. Безумно рада. Мен өте қуаныштымын. 28 жыл күткен медальді қазақ еліне сыйладық. Біз әлемге қазақстандықтардың тек мықты ғана емес, мерген екенін де дәлелдедік. Дайындығымыз жақсы болды. Жүлдеге ілінетінімізге сенімді болдық. Артылған үмітті ақтадық деп ойлаймын. Қола алғандарға чемпионды күткенде шенеуніктер асфальт төсеп, бай бағандар көлік мінгізіп жатқан жоқ. Әйтпесе, тәуелсіз Қазақстан тарихында гимнастикадан олимпиада жүлдесін алған спортшы болмаған. Нысананы көздеуден де араға 28 жыл салып, тарих қайта жаңғырды. Ал қола алған әр спортшыға мемлекет 75 мың доллар, күміске 150 мың доллар сыйақы береді. Жақсылық Жасланұлы, Айдын Қалуов, Евразия бірінші арнасы, Алматыдан.